Дәл қазір елімізде ұлттық бірыңғай тестілеу кешені жүргізіліп жатыр. Негізінен бұл тест бұрынғысына қарағанда өзгеше. Неге десеңіздер, еліміздің 10 аймағын су басты. Осы кейбір аймақтарымызда төтенше жағдай жарияланды. Төтенше жағдай жарияланған аймақтарда онлайн оқу жүргізілді. Онлайн оқу жүргізген, сабақ алған біздің оқушыларымыз қазір тестілеуді қалай тапсырып жатыр? Оларға нендей мүмкіндік қарастырылған? Жалпы биыл тестілеуге қанша бала қатысуда, неше грант бөлінген? Тест немесе емтихан қайсысы тиімді деген сұрақ әлі күнге дейін алыс жақын шетелдерде күн тәртібінен түскен жоқ. Алдағы 3 жылда ұбытыны қандай өзгерістер күтіп тұр деген бүгін өте өзекті мәселені ортаға салмақпыз. Ассалаумағалейкум. Тест дегенде айтатын әңгіме де көп, сыр да көп, талас та көп, қымбат спикерлер, осы пікірталас алаңына келгендеріңізге, уақыт тауып келгендеріңізге мұнда бір алғысымызды айтамыз. Өздеріңізді алдымен таныстырып өтсек, қазір бізге парламент мәжілісінің депутаты Құдайберген Бексұлтанов мырза келіп отыр. Енді ортамызға бірер минуттан кейін тағы бір спикер қосылады. Ұлттық тестілеу орталығы директорының орынбасары Наужан Дидарбекова ханым. Қайым Мұхамедханов атындағы нөмірі 90-шы гимназия директоры Гүлжанат Асанова және Сабақ онлайн платформасының директоры Бөгенбай Серікбай. Ұлттық бірыңғай тестілеудің жалпы білім жүйесіне енгізілгелі балалардың білім сынына ала бастағанына тура 20 жылдың жүзі болды биыл. О баста көп елең алаң болды, көп сұрақ болды. Қазір енді осының барлығы бір саябырсып, бір жүйеге келген сияқты. Дегенмен қымбат спикерлер, жылдан жылға бір әйтеу талас таусылмайды ғой, білесіздер. Адам жүрген жерде пікір көп болады, сұрақ көп болады. Кейбір адамдар айтады, ұбытының сұрақтары жылдан жылға ауырлап барады, қиындап барады дейді. Кейбіреулер айтады, керісінше ұбытының сұрақтары оп-оңай болып кетті деген сияқты сыңайдағы пікір танытып жатыр. Кімдікі дұрыс? Енді біріншіден жаңа сіз атап өткен ұлттық бірыңғай тестілеу қазіргі таңда жүріп жатыр. Еліміздің барлық өңірлерінде дерлік ұлттық бірыңғай тестілеу тапсыру жүріп жатыр. Қазіргі таңда 60 мыңға жуық түлек ұлттық бірыңғай тестілеуді тапсырып қойды. Жалпы ұлттық бірыңғай тестілеуді тапсыруға 342 мыңға жуық түлек өтініш білдірді. Бұл екі мүмкіндікті қоса есептегенде. Енді ұлттық бірыңғай тестілеудің айналасында енді түрлі жаңа реформалар болады деп жатырмыз. Бірақ оның барлығы балалардың қолайлы жағдайда ұбт тапсыруда стресс болмауына. Сонымен қатар 2017 жылдан бастап ұлттық бірыңғай тестілеу бұл жоғарғы оқу орындарына қабылдау емтиханы болып табылады. Осы жоғарғы оқу орнына түсуге қолжетімділікті арттыру мақсатында ұлттық бірыңғай тестілеу жылына 5 рет өткізіледі. Ол енді халыққа мәлім. Оның ішінде үшеуі ақылы негізге түсуге, екеуі мемлекеттік білім беру грантының конкурсына қатысуға мүмкіндік береді. Осы өтіп жатқан ұлттық бірыңғай тестілеу сол мемлекеттік білім беру грантының конкурсына қатысуға, сондай-ақ жоғары оқу орындарына ақылы негізде түсуге мүмкіндік береді. Енді сұрақтар жыл сайын өзгеріп отырады. Бұл енді барлық елде қолданылатын тәжірибе. Барлық ел бір тапсырманы қайта-қайта қолдана бермейді. Енді бірақ бұл ұлттық бірыңғай тестілеуді осы өткізу барысында біз тек қана еш барлық қатаңдату деген мәселе емес. Бұл жерде біздің басты назарда бұл академиялық адалдық принциптерінің ұлттық бірыңғай тестілеудің әділ ашық өтуін қамтамасыз ету. Оқушылар не дейді Гүлжанат ханым? Осы орайда мен де қосып кетейін. Сіздің сұрағыңыз бойынша жалпы оқушылардың бүгінгі тапсырып жатқан ұлттық бірыңғай тестілеуінде сұрақтары қиын және жеңіл деген жаңа пікір бар деп айтып жатсыз ғой. Бұл жөнінде негізінде мен мұғалімдермен де сұхбаттасқан болатынмын. Қазіргі таңда біздің де оқушыларымыз тапсырып жатыр. Сұрақтар қаншалықты деңгейде, бүгінгі таңда қиын немесе бағдарламадан ауытқыған деген тәрізді. Сонда алған жауапта жалпы қазіргі беріліп жатқан сұрақтар ол бағдарламадан ауытқымаған, сол бағдарлама аясында. Өйткені мектепті бітірейін деп жатқан мектеп түлегі өзінің 11 жыл бойы оқыған жаңағы білімін сол ұлттық бірыңғай тестілеуде жаңағы сарапқа салып отырады. Яғни қазіргі сұрақтардың оқушы үшін сондай бір алаңдататындай қиын емес, өзінің оқыған білген бағдарламасы төңірегінде жасалатыны туралы пікірлер бар.
қазіргі таңда оқушылар үшін үлкен жаңа мүмкіндікті айтып кетті. Бұл мүмкіндіктің бір жаңа тиімділігі оқушылар үшін психологиялық тұрғыдан алып қараған кезеңде, мысалы оқуға түсер кезінде бір емес екі рет беріліп отырғаны, яғни тегін грантқа түсу үшін оқушыда екі мүмкіндік бар. Оған дейін ақылы түсетін оқушыларымыз үшін де үш мүмкіндік бар. Бұл жалпы мектеп оқушылары үшін өте бір тиімді жағдаят деп ойлаймын. Жасалған мемлекет тарапынан жалпы өте жақсы жағдай. Әрине. Бірақ енді осы үш бірдей ақылға беретін, екі бірдей жаңа тегін мемлекеттік грант деп бұл жеңілдеп жіберген жоқпыз ба, Құдайберген мырза? Былай қарасаңыз. Негізі осы біздің әлеуметтік мәдени даму комитетінде әдегенде су тасқыны болып жатыр. Бізді министрдің орынбасарына өте көп сұрақтар болды. Қалай болады, не болады, қандай жеңілдік болады. Мәселе бүгінгіні сын көп. Бұрын да болды, кейін де болады. Ол адам баласы болғаннан кейін негізі әрине қазір ата анасы да түлектер де алаңдап отыр. Иә. Қалай болады, қалай өтемін деп. Бірақ негізі бүгінгі күні мен ойлаймын осы қазіргі бағытта тарих пәні болсын, қай пән болсын дұрыс сұрақтар дайындалды. Бірақ дайын болу керек түлектерге. Кейде бас проблема неде? Дұрыс балаға маман таңдауға. Не үшін жаңа ұбт-ға барады? Ол жаңа ұбт-ның қорытындысын алады да оқуға түсуге үміткер болады. Ол мамандық алады. Сол мамандық дұрыс таңдау ғой, ең басты мақсат. Сондықтан да әрине енді бүгінгі күні осы әріптестеріміз жаңа айтып кетті ғой. Ең алдымен біз алаңдаған барлық өңірдегі су тасқыны болған ауыл кенттерде. Кейбір қалада біздің өзіміздің қалай болады, түлектерге қандай жағдай жасаймыз, оларға берейік жеңілдік оқуға түсуге деген. Бізден сұрақ болды, министрлік өз пікірін айтты. Негізі осындай үш мезгіл береміз. Және де тамыз айына шейін. Енді бұрын болмады ғой олай. Ең басты мәселе неде? Қаңтар айындағы, наурыз айындағы олардың жаңағы сынақтары болды ғой. Сол сынақпен негізі дайын болса, әрине түлек жақсы тапсырады. Бірақ дайындық бұрын болмаса, ол 11 жыл жақсы білім алмаса, әрине ертең мүмкін ол қатты қиын болады өзіне. Бірақ енді бұл жерде тасқын, алапат тасқын сәуірде келді ғой бізге. Бір айда мысалға 11 жыл жинаған білімін ұмытып қала қоймас қазіргі шәкірттеріміз. Онсыз да мысалға 2 жыл дайындалады кем деген кезде 11-ға, иә. Бауыржан ханым, десе де толықтырып өтсеңіз, жаңағы су тасқыны болған 10 аймақтың қай қайсысында қазір мысалға ұбт жүргізіліп жатыр. Одан кейін ерекшеліктері осы тасқын аймақ жүрген аймақтардағы мүмкіндіктер қандай қарастырылған, бізді көріп отырған мына сол су тасқыны болған аймақтағы түлектеріміз ескере жүрсін. Ең алдыменен осы ұлттық бірыңғай тестілеуге 2 жыл дайындалады деген пікірге мен жеке өзім келіспеймін. Ұлттық бірыңғай тестілеу ол баланың 5-ші және 11-ші сынып аралығында алған білімінің нәтижесін көрсететін сәт деп білемін мен. Яғни ол сол бір 10 айда, 15 айда сол 7-8 жыл алған білімді қайтадан қалпына келтіріп, оны оқып, оны жаңғыртып, оны жетілдіру менің ойымша енді ол бір мүмкін емес нәрсе сияқты. Сондықтан бұл енді ұлттық бірыңғай тестілеу бұл нәтижелі, мазмұнды дайындықпен келу керек деп ойлаймын. Біріншіден, екіншіден осы судан зардап шеккен аймақтарға қатысты бізде қазір 6 өңірді атап өтті. Сол 6 өңірде ең біріншіден Саясат Нұрбекұлы өзінің сөзінде атап өткен, біріншіден бұл өңірлерде бізде өтініштерді қабылдау ұзартылды, яғни бізде Қазақстан бойынша 14 мамыр күні өтініш қабылдау аяқталса, ал осы су тасқынынан зардап шеккен аймақтарда 20 мамыр күні аяқталды. Бұл бірінші, және осы өңірлерде ұлттық бірыңғай тестілеу 20 мамырда басталды. Басқа өңірлерде 16 мамырда басталып өткен болатын. Және ұлттық бірыңғай тестілеу бұл өңірлерде 12 шілдеге дейін жалғасын табады. Мысалға су әлі кеткен жоқ. Су шайып кеткен үйлер бар. Кейбір азаматтарымыз әлі күнге дейін білесіз қайда тұрып жатқан. Олардың жайы қалай болады? Бұл жағдайларда балалар өздерінің қалаған, бізде ұлттық бірыңғай тестілеуде балалар өзінің қалаған пунктін, қалаған орнын, қалаған күнін таңдайды.
Яғни ол балаларда 12-ші шілдеге дейін екі рет ұлттық бірыңғай тестілеуді тапсыруға мүмкіндік бар. Екі ай уақыт бар. Иә, екі ай уақыт. Бір жарым айға жуық уақыт бар. Яғни балалар өздерінің қалаған күндеріне ұлттық бірыңғай тестілеуді тапсыруға тіркелді. Келесі мәселе, мемлекеттік білім беру грантының 20% квоталық негізде осы өңірдің балаларына берілетін болады. Келесі мәселе, үшінші, осы су басқан өңірлердегі мемлекеттік білім беру грантының конкурсына осы ұлттық бірыңғай тестілеуге қатысып, мамыр мен шілде айларындағы, бірақ бұл жерде өкінішке орай нашар нәтиже көрсетіп жатқан жағдай болса, олардың қаңтар және наурыз айларындағы ұлттық бірыңғай тестілеуінің нәтижесін ескере отырып, оларды мемлекеттік білім беру грантының конкурсына жіберу туралы шешім қабылданды. Алдыңғы мысалға грантының көрсеткіші жоғары болса, сон жібереді, сон нәтижені. Он баланың өзінің таңдауына қарай, оның қалауы бойынша қай нәтижені мемлекеттік білім беру грантының конкурсына жіберемін деп шешеді, сол нәтиже қабылданатын болады. Бұған ешкім наразы емес шығар, қуана-қуана қабылдаған шығар бұл жаңалықты. Жоқ, жоқ, ол расында солай. Бір нәрсе кемістік бар бізде. Әр өңірді алсақ, салыстыруға болмайды. Бізде қаланың өзінде бүгінгі интернет жақсы істеп тұр деп айта алмаймыз. Онлайн дайындыққа бізде кейбір өңірде әлі күшке не жол жоқ, не жарық жоқ. Халық қиналып отыр. Кейінгі ауылдарда сондай жағдай болады. Бүгін ғана қарадық біз. Ол мәселені әрине біз есепке ала отырып, балалардың жағдайын қарап қолдау керек. Бірақ біздің халқымыздың бір кемістігі бар. Неде? Бәрі жоғары білім алса дейді. Жақсы ғой негізі білім алған. Бірақ баланың енді бастауыш мектеп бар, негізгі мектеп бар, орта мектеп бар. Негізгі мектепте оқып жүргенде таңдау керек. Сосын жаңа мүмкін колледжге барып 9 сыныптан кейін. Да. Мынау ойы тұрақталып таңдаған мамандығы өзін ұнаса, осы мамандықты әрі қарай жалғастырамын десе, сол дұрыс еді негізі, мен ойлаймын. Қазір ата-ананың осы үлкен жауапкершілік болу керек. Балаға көмектесіп, мамандық таңдауда қателеспесін. Бірақ қараңызшы қазір, мысалы, бізде қаншама жастар жүр, екі диплом бар. Жұмыс жоқ. Сол дипломды алуға барып, жоғары білім орнында оқығанда, ол ойланды ма? Ата-анасы ақыл айтты ма? Мына мамандық бізде не өзіңіз білесіз ғой, не көп юрист көп, не көп экономист көп, бірақ сұраныс жоқ қой. Қазір қараңызшы, айтишник болса, оның жұмыс тауып алады. Инженер болса, құрылыс жүріп жатыр, дамып жатыр, тауып алады. Басқадай мамандықтар бар. Сол ата-ананың жауапкершілігі ең алдымен баласына дұрыс бағдар беріп, өзі білімді болып, зерттеп, ақылдасып, балама мына мамандықтарды қалайсың ба, әлде орта білім аласың ба, әлде негізгі білім бітіріп, колледжге барасың ба деп дұрыс ақыл беру керек. Ата-ананың өзі, тіпті ата-ана түгіл, мұғалімнің өзі кей жағдайда қателесіп қалып жатады. Мысалға, оқушы қандай мамандықтың нарыққа қажет екенін, немесе еңбек нарығында қандай өзгерістер жүргізіліп жатқанын біле бермейді. Бізде осы мақсатта мысалға профориентолог мамандар жақсы жұмыс бастаған дейтін. Қазір олардың жұмысы қалай жүріп жатыр. Сосын бізде профориентолог мамандар жалпы оқушылармен қалай жұмыс істейді? Мысалға ертең оқуға түсіп алған студент бір жарты жылдан кейін әттеген ай деп өкініп қалатын жағдайлар болады. Не үшін түстім деген сияқты. Өздеріңіз білесіздер, гранттың санына қарап түсе салады кейбір оқушылар. Мына жерде мына мамандықта грант көп екен дейді, соған түседі. Бірақ мысалға бір университеттің мұғалімін білеміз. Осы ядролық физика мамандығына 25 бала түскен, оның 23 грантта оққан, тек үшеуі ғана әрі қарай мамандық бойынша жұмысын жалғастырған. Сонда бұл жерде үлкен ауқымды сұрақ туады. Профориентолог мамандар, одан кейін жаңағы мамандық бойынша оқымаған балалар 23 грантты алып алады. Сонда мемлекет оның 4 жыл бойы ақысын төлейді. 4 жыл уақытын жоғалтады жаңағы 22 студент, 20 студент мысалға, иә? 22 студент деп алайықшы, 3 грант оқыды, 25 бала. Қалай болды? Сол жерде бұл жерде кім ұтады? Жоғарғы оқу орны ғана ұтып отыр ма? Жалпы осы сұрағыңызға бір жауап беріп жіберейінші. Қазір бұл оқу жылында негізінде кәсіби бағдар мұғалімі деген
штат енгізілген мектептерге. Бірақ өкінішке орай, биыл енді ол штат бізден алынып қалды да, келесі оқу жылында бұл қайтадан қарастырылып жатыр. Ең маңызы қазіргі таңда жаңа айтып өткендей, мына оқушылардың кәсіби бағдарының дұрыс таңдалуы. Мысалы, негізгі орта мектепті бітіргеннен кейін оқушыларда 10-шы сыныпқа келу үшін өзі екі бағдар тұрады. Біреуі жаратылыстану бағыты, екіншісі қоғамдық гуманитарлық бағыты. Жаратылыстану бағытындағы оқушылар кезінде гуманитарлық бағытта оқу жүреді. Ата-анасы мектеп жақын, осы жерде оқу керек деген тәрізді. Бірақ ол баланың негізгі таңдаған мамандығы ол жаңағы бойынша ойланып жатпайды. Осы жерде мен айтар едім, мысалға, егер негізгі орта мектепті бітіргеннен кейін оқушы өзінің бейінін дұрыс таңдай алса, бұл жерден де ата-ананың да қолдауы бір жағынан, екінші жағынан оқушының өзінің де таңдауы. Өйткені негізгі орта мектепті бітіргеннен кейін оқушыда белгілі бір көзқарас қалыптасады. Мен мына мамандықтың иесі боламын деген. Осындай жағдайда, мысалға, ата-ана тарапынан да дұрыс бағыт-бағдар берілсе, онда оқушы өзінің бағытында дұрыс оқи алады. Екіншіден, жаңа кәсіби бағдар мұғалімі қандай қызмет атқарады және оның қандай пайдасы бар деген жаңағы сұрақ туындап отыр ғой. Бұл жерде кәсіби бағдар мұғалімі, мысалы, қазіргі таңда егер мектепте онсыз да бұл жұмыс жүреді, міндетті түрде жүреді. Бұл жердегі негізгі жұмыстар жоғары оқу орындарымен байланыс жасалады. Міндетті түрде кәсіби мамандармен мектеп оқушылары арасында кездесулер жүргізіледі, түрлі кездесулер және әртүрлі жаңағы іс-шараларға қатысады және жәрмеңкелерге қатысады. Бұл нені білдіреді? Біріншіден оқушы сол маман иесілермен кездесе отырып, өзінің болашақтағы мамандығы туралы ойлануына, дұрыс бағдар болды ма, болмады ма деген сияқты саралау жүргізуіне үлкен жаңа көмегін тигізеді. Қазіргі таңда, мысалға, мынау 9-шы сыныпты бітірген оқушылар үшін арнаулы жаңағы колледждерге түсуге де мүмкіндік бар, ол тегін. Және 10-шы класқа келген кезінде тағы да бір жоба жүзеге асып жатыр. 10-шы класта оқиды, бірақ колледжде де оқиды, екі диплом алады. Бұл жерде оқушы бір жыл бойы жаңағы... Ғаламат жоба ғой. Керемет жоба ғой. Иә, мысалға, қазір біздің мектебімізде 4 оқушы солай оқып жатыр, 10-шы класқа келді, қасымызда техникалық колледжде оқиды. Олар келесі 11-шы кластың, мысалға, 90 айында қолдарына сол колледжді бітірген жаңа диплом алып шығады. Бұл 11-ді бітірген кезеңде осы оқушыларымыз жаңағы оқуға түсе алмаған жағдайда олардың қолында мамандығы бар, жұмыс жасауына мүмкіндік бар. Және екінші, тағы да бір үлкен алынып жатқан жоба, бұл мектептерде пет класстар ашылып жатыр. Кешірім сұраймын, пет класстан бұрын жаңағы 10-шы класқа түседі, одан бөлек жоғары оқу колледжге түсіп жатыр. Иә, иә. Сонда екеуінде де оқи бере ма? Ол қалай оқиды? Мектепте, түске дейін мектепте сабағын оқиды, түстен кейін колледжге барып сабақ оқиды. 4 сағат күніне. Колледждің сабағы таңертең болса ше? Жоқ, таңертең емес, солай ойластырылған. Кәдімгідей мектеп оқушыларына енді арналған бұл жаңағы екі тарапты келісілген жоба ғой. Сондықтан қазір мысалы Астана қаласы. Кез келген біздің мектеп оқушылары қатыса ала ма? Әрине, әрбір мектепте осындай оқушылар түсем деген оқушылар мысалға сол жаңа колледжерге барып түсіп, түстен кейін білімін алып жетілдіруіне мүмкіндіктер бар. Кәдімгі тегін оқиды. Негізі 9-шы класты бітіргеннен кейін оқушыларға бәріне де тегін ғой оқуға түсу. Бұрынғыдай тез емес, қазір тегін білім алады. Бірақ енді көп жағдайда оқушыларымыз жаңа жоғары оқу орнына түскіміз келеді дейді де 10-шы класқа келеді. 10-шы класқа келгенде білімдері жетпей төмен балл алып жатса да ақылға түсеміз деген бір ой қалыптасып қалғанда, бұл осы ойдан арылу үшін әрине мектепте, ата-анада көп бір жұмыс жасауымыз керек. Бұл жерде қоғам болып жұмыс жасауымыз керек. Мен жаңа спикерлер айтып жатыр ғой, ата-анамен жұмыс жасау керек деп. Мен мысалы өзім жеке басым бұған қарсымын. Неге? Өйткені біз осылайша баланың өзіне таңдауға мүмкіндік бермейміз. Яғни бала әрине ол ата-анасының біріншіден үмітін ақтау керек, екіншіден әрине біз әлеуметтік жағдайды ескереміз. Сонымен қатар бала енді былайша айтқанда ата-анасының көңілін қимайды, жарайды деп келісу мүмкін. Жаңа сіздер айтып жатқан өзінің мамандығы бойынша жұмыс істемейтін, болмаса жаңағыдай оқудан кетіп жатады дейсіздер, бұның барлығы осындай проблемадан туындайды деп ойлаймын бұл біріншіден. Қазіргі таңда енді соңғы жылдары мен соңғы бір 2 жылды ғана айтатын болсам, қазір ата-аналардың мамандық таңдауға, балалардың мамандық таңдауға көзқарасы басқаша бұрынғыға қарағанда. Оны неден көреміз? Өйткені балалар жоғарғы оқу орнын таңдайтын кезде оның рейтингіне қарайды. Бұл енді барлық, мысалы, біздің де шетелде жоғарғы оқу орнына түсетін балалардың ең бірінші назар аударатын мәселесі сол жердегі рейтинг. Және оқытылатын білім беру бағдарламасының мазмұны. Бұл ең бірінші маңызды, өйткені мысалы экономикалық мамандықты мамандандырып оқытатын жоғарғы оқу орны бар, және оны жалпы
салалық оқытатын жоғары оқу орны бар. Енді екеуінің арасында айырмашылықты балалар түсініп қалғандай қазіргі таңда. Келесі мәселе, біз енді жаңа кәсіби бағдар күні туралы айтып жатырмыз ғой. Осы жерде кәсіби бағдарға енді президент Қасым-Жомарт Кемелұлы өзінің жолдауында атап өтті. Балалардың ерте жастан бейімделуіне назар аудару керек деп. Сонда бізде қазір кәсіби бағдар күні бар. Кәсіби бағдар күнінде менің ойымша жоғарғы оқу орындары өздерінің бағдарламаларын қазір бар таныстырады, бірақ соңғы осы жылда айтатын болсақ, балалардың бейімделуіне қатысты мәселелерге көңіл бөліп жатқан сияқты. Мысалы, бізде 2017 жылдан бастап осы педагогикалық және медициналық мамандықтарға түсу үшін арнайы емтихан бар. Яғни ол емтихан, ол балалардың сол мамандыққа қаншалықты бейімділігі бар, соны анықтайды. Бұл да заң жүзінде енгізілді. Мұғалім бола ала ма, дәрігер бола алмай ма деген сияқты. Иә, мысалы, өздеріңіз білесіздер, медициналық мамандықтарда бірінші курстан кейін көп балалар оқудан шығады, иә? Ол неге? Ол мысалы, кейбіреулер оны заңдылық деп қарайды, біреу жаңағы оқу бағдарламасын игере алмайды, біреусі жаңағы ол түрлі қан көргенде, пышақ көргенде ол қорықты деген сияқты. Бірақ бұл жерде менің ойымша, бұл баланың бейімділігі, дайындығы, ол енді мамандық, ол былайша айтқанда призвание дейді ғой, ол соның өзінің жеке жанынан шыққан нәрсе болмаса, оны біз қаншалықты ата-ана үгіттесін, мұғалімі үгіттесін, досы үгіттесін, менің ойымша ол дұрыс емес деп ойлаймын. Сонда мен түсінбедім мына біздің спикерді. Қалай, баламен жұмыс істей ме? Әрине, баламен, жаңа айттым ғой, ата-ана өзінің баласын таңдауын, енді олар өз жағына қарайды, баланың таңдауымен санаса отырып, жаңа бірге таңдаса мамандықты, сонда дұрыс болады. Бірақ жаңа сіз айттыңыз дұрыс, кім ұтылады деп. Ұтылады, жаңа ұтылға жоғары білім алып жұмыс табылмайтын. Екіншіден үкімет, біздің мемлекет ұтылады. Ұтатын тек қана сол миллион, бізде орта білімнің бағасы, жоғарғы оқу орындарындағы білімнің бағасы, орташа бағасы 1 миллион теңгенің көлемінде екен. Ұтатын тек қана жоғарғы оқу орны болып тұр бұл жерде. Мен сұрақ қоятын едім қазір, да? Қанша түлек жоғары білім алды, жұмыс істемей жатыр, оларды енді қазір қуалап, соттасып, ақшаны қайтар деп жатыр. Сонда орталық бар қазір бізде. Негізі жаңағы түлектер барайын десе жұмыс жоқ өз мамандығында. Басқа жұмысқа тұрады, оларды айтады, кем төлеңдер дейді. Солар бастары соттан шықпай жатыр қазір. Сонда түлектер көп. Жаңағы айтайын деген, бізде мынау жаңағы үгіт насихат. Өзіңіз айтыңыз, профориентатормен профориентация өте төмен деңгейде. Жақсы профориентация жүргізіліп жатқан жоқ. Мынау жоғары білім болсын, колледж болсын, негізі қазір мектептермен тығыз жақсы жұмыс істеу керек. Ол жұмысты ерте бастау керек. Ал аудан айтсам, негізі біздің қазір ауыл ел бесігі дейміз ғой, аудан қазір мамандар жетпейді, ұстаздар мектепте, дәрігер жетпейді. Ал не істеу керек соны? Гидролог мамандары жетпейді, өте көп маман жетпейді, ветеринар мамандары жетпейді. Сол балаларды мектептен бастап жүргізіп, қолдап, мотивация беріп, оған төлеп, оларды жіберіп, қайтып практика алып, қайтадан диплом алғаннан кейін ауылға тартуға, қаланың баласы бармайды өмірі ауылға жұмыс істеуге. Ол асфальт төккен бала. Бірақ ауылдың баласы сол жердегі ата-анасы болса, тұрақты жағдай болса, оған қосымша тиісті жақсы қаржы беріп, міне сен оқыдың, стипендияң одан да жоғары. Аудан мысалы бюджеттен қосып отырса стипендия, маман керек па, солай істеу керек. Атқару органы соның бүгінгі күні осының бәрін есептей отырып, ана баланың қаншама ол қабілеті бар, мына ұстаздыққа, дәрігерлікке, және де мәдениет саласында да бүгін кітапхана істейтін мәдениет саласында негізі жақсы музыканттар да жоқ. Сондықтан да әрине ветеринар керек, агроном керек, бірақ соның бәрін мектептен дайындау керек қой. Оның үшін атқару орган, яғни әкімдік, білім саласы бар, әр мектеппен дұрыс жүргізіп отыру керек. Тапсырыс беретін еңбек және халықты, кешірім сұрайм, бізде үзілістің уақыты келген екен, бірақ тапсырыс беретін еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі ғой. Бізге мынандай мамандықтар керек, осындай мамандықтар жетіспей жатыр деп. Яғни бұл жерде де бір күдікті шикілік болған ғой. Өте дұрыс. Жалғастырамыз үзілістен кейін. Сөйлейін десем, сөйлей алмай жатырмын ғой. Сөйлей алмай жатсыз ба? Жолға батыр ғой сөзді. Біз тікелей эфирдеміз. Онда ойыңызды айтсаңыз, сөйлейін десем, сөзім жоқ. Жаңа айтты ғой, Берекең. Иә. Біз мына бағанадан бері байқасаңыздар, барлық мәселені біз керемет біз ол жағына келген кезде студентпен ата-анаға жауап тастап отырмыз. Байқадыңыздар ма? Бұл жерде енді үкіметтің жауапкершілігі қайда қалады? Жоғарғы оқу орындарының жауапкершілігі қайда қалады? Қараңыздаршы,
бала армандап оқуға түсет. Ол қандай грант болса да осы маманмен бір енді бір табақтай диплом алып жұмыс істейтін шығарым деген үміт оты болады ішінде. Келісесіздер ме? Иә. Болады. Кез келген балада болады. Барат жоғары оқу орнына. Бүкіл үміті жағы арманы тау шағылуы мүмкін. Бірақ осы жерде мынандай сұрақ туады. Сол баланы мамандыққа қызықтыра алмаған. Вот, сол ғой. Сол мамандықты сүйгізе алмаған, сол мамандыққа бейімдей алмаған, сол мамандыққа үйрете алмаған жоғары оқу орындарының жауапкершілігі ше. Жоқ па, бар ма? Жоқ, бар ғой бұл жерде, бірақ ең бастысы бұл жерде бала сол пәнді, сол мамандықты дұрыс таңдап барды ма деген сұрақ қой. Егер ол қанша ақыр таңдады ғой, таңдамаса мысалы сіз өзіңізді мысалға келтіріп атсыз да, 4 жыл оқыдыңыз. Сіз таңдаған жоқсыз, сіз мамандығыңызды өзгерттіңіз. Жоқ, мен бірінші таңдаған мамандығым мысалы өзімнің. Жоқ, бәрі қалаған жоқсыз ғой. Бір практика. Мен балада да болады. Есесіне мысалы қалаған уақытында ол хобби ретінде жалғастыра береді. Бұл мен хобби мамандығым ретінде. Иә, бірінші мамандығымда. Сіз жаңа музыкалық мамандығымда айтып отырсыз, күйші ретінде. Иә. Одан кейінгі мамандығым мысалға осы біздің тілдесіп тұрғанымыз сондай сияқты. Ол өзіме мысалға жаңағы ешқандай өкінбеймін. Бірінші мамандығым үшін, өйткені колледжде оқып алдым деген сияқты. Бірақ ол әрі қарай уақытымды дәл осы мамандықпен мысалға табыс көзі аз болуы мүмкін, соқтан басқа мамандыққа ауыстырғаным дұрыс сияқты деп таңдадым мен. А бұл жерде мен мысалға мен айта алмаймын, мен жоғарғы оқу орындағы, мен оқыған колледждегі мысалға мұғалімдер немесе педагогикалық ұжым мен қызықтыра алмады деп. Керемет еңбек сіңірген әртістер сабақ берді деген сияқты. Қызықтырды, байлап қалды. Мен де университетке түстім, бірақ дәлше оқыған жоқпын ғой, жалпы жұмыс істей алған жоқпын ғой сол мамандықпен. Енді бізге келген кезде 3D Max мамандығынан мысалға зейнетке жақын мұғалім сабақ берді деп айтуға болады. 3D Max дегеніміз ол үлкен программа, біздің математикалық және компьютерлік модельдеу мамандығы бойынша біз жұмыс жасау керек программа жүйе деп айтуға болады, бірақ одан үлкен зейнет жасындағы адам сабақ берді деп айтуға болады. Енді жалпы универді атын айтып университеттің не қылмай ақ қояйын, бірақ сондай жағдайлар болып жатыр. Ол жерде баланың түскеннен кейін де дальше оқып кетуі өте маңызды дүние. Одан бөлек енді біз тікелей нарықта оқушылармен, ата-аналармен жұмыс жасап жатқан жобамыз ғой. Жылына 10 шақты мың оқушы өтеді алдымыздан, ата-аналар келеді, әрқайсымен сөйлесеміз. Барлығының ойында 50 балмен ғана грантқа түсуге болады мамандық десең, оқушылардың құлағы елең ете қалады, ата-ананың құлағы елең ете қалады. Бірден бәріне қызық. Біз енді жарнама жасаймыз, түрлі дүниелер жасаймыз, әртүрлі мастер-класстар жасаймыз өңірлерде. Сол кезде балаларға айтсақ, егер 50 балмен қалай мамандыққа түсуге болады десе, сразу барлығы келеді. Ал 140 бал жинау үшін күніне қанша дайындық жасау керек десең, ол өте аз балалар саны. Енді біздің кезде де бар еді, қазір де әлі күнге дейін жалғасып келе жатыр. Қағаз үшін, диплом үшін оқу мәселесі ғой. Бір жыл түспей қалса оқуға ұят. Ұят, масқара, ауылда қалды. Жолы болмады деген стереотип бар. Жолы болмады, қалды ауылда, ұят болды, масқара болды дейді. Енді Америкада gap year деген бар, бір жыл бойы өзіңнің мамандығыңды іздеп, қарап, демалып аласың оқудан. Содан кейін ғана университеттерге барасың, жаңа өзің қызыққан университетке барасың, кампусмен танысасың, мұғалімдердің мысалы құрамымен, оқытушы профессорлардың құрамымен танысасың, бір жыл өзі GPR деген мысалға өте жақсы негізі бастама. Бұған мысалға Саясат Нұрбек те мысалға бұл ойға қонымды бір қолдануға болатын практика ретінде айтқан едім мысалға. Жалпы болашақта осы GPR деген жақсы, Құдай берген мырза, естіп тұрсыз ғой, бір жылда мысалға бір жыл демалыс, каникул. Бала бірден оқуға тапсырмайды, бір жыл демалады, дайындалады, репетиторға барады, әртүрлі мамандықтар тексереді деген сияқты. Осылай бір жыл демалыс арқылы оқуға түсу тиімді ма? Біз жаңа бір ай мысалға балалар оқымай қалды дегеніміз үшін мысалға екі ай уақытын шегеріп жатырмыз. Қысым мәселесі ғой, егер ата-ана үйде қысым жасамайтын болса балаға, енді бізге ата-аналар жазады, балам 60 балл жинады, мынандай маман болғысы келеді, мынандай арманы бар баламның, кішкентай кезінде мынандай ойыншықты ұстап ойнайтыны бар еді, мынандай әңгіме айтатын еді деген жоқ қазір. Айтады, 60 балл, бір нәрсе қылып жібер мына баланы, бір нәрсе қылып түсіру керек. Қайда тапсырса болады? Өңір, әртүрлі грант, неше түрлі мамандық өзі өмірінде жұмыс жасауға ойында жоқ мамандықтарға тапсырады, грантқа түседі. Кейін жаңылдегі жағдай болып жатады, 22 бала оқымайды. Өзін жұмыс жасамайды өзінің мамандығы бойынша. Егер үйден қысым болмайтын болса ата-ана тарапынан, қоғамнан жалпы. Сіз өте бір жақсы нәрсені айтып қалдыңыз жаңағы, мысалы бала кішкентай кезіндегі ойнаған ойыншығына қарап мысалға деген сияқты. Біз кейде әкелер, аналар өзіміздің орындай алмаған арманымызды балаға міндеттегіміз келіп тұрады. Ол да жасырын емес. Осы тұста мына кейбір сарапшылар
ұлттық бірыңғай тестілеу нәтижесін 2 жылға қалдыру керек деген секілді ұсыныс айтып қалып жатыр. Бұған қатысты не айтасыздар? Өйткені бір жыл жарайды, сол керемет жоғары деңгейдегі тест нәтижесі қолында. Одан кейін сол келесі жылда түсуге мүмкіндік берсе, өйткені бір жыл ойланады, толғанады, гип ерудің де мысалға бұл жерде қажет болмай қалуы мүмкін. Бір жыл ойланады, толғанады, іштей піседі, толысады дегенде толық адам болады, абай айтпақшы. Орынша ма? Әрине, бұл мәселені талқылау керек. Бұл енді әлемдік жаңағы мысалы SAT-ді айтатын болсақ, бұл жерде сертификаттың мерзімдері бар. Мысалы, халықаралық тілдерді меңгерудегі 2 жылға беріледі. Әрине, бұл мәселені қауымдастықпен ең алдымен талқылау керек. Одан кейін педагогикалық қауыммен талқылау керек. Өйткені сол оқушыны жоғары оқу орнына жіберетін, бағыттайтын ол мектеп деп айтамыз. Сондықтан бұл әрине талқылаудан кейін бұл мәселені халықтың арасында жаңағы кеңінен пайдалануға болады деп ойлаймын. Ата заңымызға сәйкес биыл мектептерді ме келесі жылы әскерге бару керек. 18 толады ғой. Негізі біздің менталитет ол жатпайды, нақталсам. Мен өз ойым, білмеймін. Мүмкін шетелде деп кейде елеңдейміз ғой. Ойбай, батыста былай болып жатыр, батыста былай болып жатыр. Айнайынару, батыста көп нәрсені біз енді... Бәрін қабылдап емеуіміз керек дейсіз ғой. Мәселе, ауылдағы бала бір жыл қалды, мектеп алды. Айтыңыздар, сонда қалай дайындалады? Онда бар ма, жақсы ма, маған оны жинап қалтасына ақша салып беріп, мә, қалға барып, репетитор ал, баспана ал, деп ешкім айта алмайды ғой. Ол соңғы мал сойып, біз той жасаймыз бала үйлендіруге. Анақты соңғы мал сойып, ертең баланы қалаға жібереміз бе? Ол бала қалаға барғаннан кейін ол оқымаса, бір жыл жүрсе, сонда не бітіреді? Мен кейде осы тоқтатам балаларды. Анау немен пицца тасиды. Тоқтатам да амалсам. Балам, ой, мына жұмысқа неге? Жоқ, мен студентпін. Атаның барым? Бар. Мен өзіме осы күнделікте кішкене қаражат тауып жүрмін дейді. Еңбекқор. А бізде қазір бір жыл... Ал еңбекқор, бірақ сабақ қайда қалды? Ол сабақты да оқып жүр. Пицца тасып жүр. Үлгеріп жүр соны. Сенесіз ба соған өзің? Сенем. Мен тексердім бір екеуін. Ол жай тексерген емес. Мен негізі Қарағанды қаласын тұрамын ғой. Университетте мынау кеңес мүшесі болдым. Сосын ана баламен танысып, ат жөнін сұрадым ғой. Сосын жарайды, біреуі, екі, үші, бірақ тексердім екеуін. Расында да жаңағы балалар, студенттер түстен кейін, кешкіш кейін анау немен сол пицца тасып жүр. Біреу велосипедпен, біреу мотороллермен. Негізі бүгін еңбекқор болу керек біз. Осы жағына өте төмен. Бұрын мектеп бағдарламасына, колледж бағдарламасына еңбек пәні болатын. Біз қазір еңбектен бас тартып, бәріміз жоғары білім алып, бәріміз штрафы 5000 шам сияқты диплом алып, маған орын тауып бер дейміз. Жаңа сіз дұрыс айттыңыз, бір ой жақсы ойды. Мынау профориентация мен профориентаторлар кімнің міндетінде? Мемлекеттің міндетінде. Біз соны дұрыс жүргізіп жатырмыз ба? Баланың жағындай. Жаңа мына біздің әріптесіміз спикер айтады. Менің туысым сол негізі әкімдіктің грантымен оқып отыр. Тамаша. Сонда неше грант болу керек? Сол қаланың әкімдігі. Біздің қалада жетпейді дәрігерлер мен ұстаздар. Ауылды қойып, ауылға бару үшін қандай мотивация болу керек? Соны есептеп, зерттеп, зерделеп, сол балаларды мектептен алып жүргізіп, ертең сол бітіргеннен қайтып келсе, сондағы нәтиже болады деп ойлаймын. Иә. Естеріңізде ме, алғаш рет ұлттық бірыңғай тестілеу енгізілген кезде 60-70 балл деген жоғары болатын. Yeah. Жоғары балл болып саналатын кәдімгідей. Қазір 100 балл, 125, иә? Рекорд қанша? 140. Не деген білімді балалар деп таңғаласың? Жоқ, максималды балл, бірақ әлі биыл 140 алған адам жоқ. Жалпы айтам. Жалпы, иә? Шымкентте 139 балл алған балалар болды. 139 жоқ. Ең жоғары балл. Қазір жоқ 139. Қазір жоқ, әзірге биыл тіркелмеді ғой. Биылға жоқ. Биыл тіркелмеді, иә. Сол айтайын дегенім, мынау жасыратын жоқ, қазіргі қала балаларында қарасаңыздар, жыл бойы, жылдар бойы жаңағы қосымша білім алуға мүмкіндіктері бар. Сабақтан тыс уақытта керек десеңіз репетитор жалдайды. Ал ауыл балаларында осындай мүмкіндік бар ма? Жалпы негізі қосымша білім дегенде, қосымша білім дегеннің өзіне өте скептикалық тұрғыда аса сақтықпен қарауымыз керек. Бұл қазір тоқталамыз. Біз ұлттық бірыңғай тестілеуде ауыл баласы үшін деп айтайықшы, ауыл баласы үшін жоғарғы балл жинау мүмкіндігінен айырып алған жоқпыз ба?
оны басқаша да шеше алмайсыз да ғой сіз. Жалпы қосымша білім алу дегенде, қосымша білім алу деген барлық 10-шы сыныптар, 10-шы сынып аяқтаған оқушы осы жаз уақытынан бастайды, бір жыл бойы дайындық жасайды ұбт-ға. Бірақ Қытайға қарайтын болсақ, 2021 жылы онда 16 жасқа дейінгі толған, 16 жасқа дейінгі балаларға қосымша білім алуға заң жүзінде тыйым салынған. Тыйым салынды. Қытайда ғана емес, Италияда да сондай. Италияда, Японияда солай, себебі ол мектептегі көрсеткішті көрсетпейді. Егер бірінші тестті алатын болсаңыздар, қазіргі 10-шы сыныптағы және де бір жылдан кейінгі дайындықты қарайтын болсаңыздар, өте үлкен алшақтықты көруге болады балалардың тест балдарында. Яғни ол дегеніміз балалардың бір жыл бойы тек қана қосымша орталықтар арқылы ғана өз деңгейін көтеретін көрсетеді. Және де ауылдағы балалардың жағдайына келетін болсақ, мұнда енді біздің кезімізде деп айтуға болады, мен 10 жыл алдын тест тапсырдым, қазір 20 жыл болыпты. Заман өте жылдам, қарқынды дамып келеді. Кез келген мұғалім, кез келген маман қазір онлайн түрде кез келген бала үшін қолжетімді. Қолындағы смартфон болса, смартфондардың өзі шамалы уже қолжетімді баға келді деп айтуға болады. Бір отбасыда бір лаптоптың және бір смартфонның болуы қалыпты жағдайға жетті. Смартфон емес, ақылы оқу үшін 341 мың теңгеңіз болу керек. Қайда? Онлайн курстарды айтып отырсыз ғой сіз. Онлайн курстардың бағасы енді офлайн курстармен салыстырған кезде, салыстырмалы түрде әлдеқайда қолжетімдірек деп айтуға болады. Енді жалпы курстарда емес, жалпы кез келген ізденген балаға YouTube-тан қарауға болады. Қазір ұлттық бірыңғай тестілеу орталығы тегін ауыл балаларына дайындық жасайды. YouTube желісі арқылы. Қала балалары да қатысады. Жалпы ауыл балалары көріп десе, қала балалары енді айтып отыр ғой, қосымша оқу орталықтарына барады, басқа деген секілді. Бірақ мүмкіндіктер өте үлкен көп қазір. Тегін сабақтар бар, интернеттен іздесе болады, Google-дан іздесе болады. Тесттің қиындығы 20 жылдың ішінде тест сұрақтарының қиындығы жеңілдемесе қиындаған жоқ. Өте жеңіл, түсінікті тесттер қазіргі уақытта. Балалар үшін өте жақсы мүмкіндік деп ойлаймын. Бір ойды айтқым келіп тұр. Мысалы уақытында қазір білмеймін, қазір биыл білім инновациялық лицей. Бұрын КТЛ. Қаншама түлектермен өзім барып, тапсырып, аттестаттарын өте жоғары көрсеткіш. Не себеп? Айтыңыздар соны, сіздер білесіздер ғой. Жаңағы ылғи ұлдар оқиды. Жатақханада, жаңағы дайындық сапалары білімдің өте жоғары болды. Біздің қай мектепті алсаңыздар, КТЛ жоғары болып тұрды. Неге? Оны уақытында президент айтты ғой. Неге осылай біз барлық мектепке жағдай жасап жатырмыз? Не КТЛ-дің көрсеткіші жоғары деп? Жоғары болды ғой. Айтыңыздаршы, кім біледі? Сондағы методика, оқыту методикасы. Қараңыздаршы, ылғи ұлдар, жаңағы методика. Мен ылғи барғанда қай бала болсын, 7-ші, 10-шы сынып, 11-ші сынып болсын, аға, ассалаумағалейкум деп амандасады бәрі. Тәрбие де, методика да, білім беру методикасы басқа болды. А біз мектепте де қазір енді ойбай, біз мұғалімдерді мүлде басып тастадық. Ата-ана келеді де, ойбай, менің балам не үшін қоясың деп айтады, ұялмай қызармай. А баланың қабілеті бар ма, мен балаға мүмкіндік жасадым ба, баланың сондай бір құлшындырдым ба, білім алуға деп ата-ана жауап бермейді. Ол келеді де мұғаліммен айқасады. Әлі мектеп басшыларымен барып деседі. Сол мәселені мен әріптестен сұрайын деп отырмын. Неге сол методика бүгін барлық мектептер жоқ? Дарын бар, Назарбаев зияткерлік мектеп бар, бізде мұрагер бар. Қараңыздар, соны салыстырыңыз қазір біздің мектептермен. Жағдайлар бір, сол ұстаздар. А неге олардың көрсеткіштері өте жоғары? Осы жерде бір қосып кетейінші, мына кісінің сөзіне. Мысалға, биылды алсақ та, Назарбаев зияткерлік мектептерін алсақ та, олардың барлығы дарынды мектепті алсақ та, балаларды барлығын қабылдамайды, іріктеп қабылдайды, тестпен қабылдайды. Ал жалпы орта мектептерде біз олай тестпен қабылдамаймыз. Біз жаңа өзіміздің мөлтек ауданымызға кім жатады, кім біздің мектебімізде оқығысы келеді, біз оның бәрін қабылдай береміз біз. Айырмашылығы ең бірінші осыдан. Яғни ол кісілерде, мысалға жақын тұрса да, ол тесттен өтпесе, ол кісілер қабылдамайды. Сондықтан іріктеуден өткен балалар, уже Назарбаев зияткерлік мектептері, қазір дарын мектептері балаларға тест жаңа емтихан өткізіп жатыр ғой қабылдау үшін. Бұл да өте үлкен әсер етеді. Өйткені барлығының ортасында вот сондай іріктеуден өткен балалар. Екінші жағынан методика жағы
жағын айтып отырсыз, иә, методика жағынан әрине қазір кезеңде жалпы орта мектептерде де жаңа үлкен өзгерістер бар. Мұғалімдердің ізденісі, кәсіби оқуы барлығы жаңа дайындықтан өтіп жатыр. Мейлі пәндік құзыреттілік тарапынан болсын, жаңа технология тарапынан болсын, жаңа қазір жайлы мектеп дейміз, бүкіл мектептерде балаларға қазір жағдай жасалған. Барлық бар. Бала оқиым десе де, жаңа қосымша білім деп атырсыздар ғой. Мысалға мектептерде мына 10-11 сыныптар үшін арнайы өзі 10 мен 11-ға келген жаңа бейіндік деп бөлінеді дедім ғой. Оларда тереңдетілген стандарт бар және жаңағы кәдімгі стандарт бар. Тереңдетілген оқу сын стандартты деңгейде. Оның сыртында таңдау пәндер беріледі. Осы таңдау пәндерінде мысалы біздің оқу жоспарларымызда оқушылардың оқу сауаттылығына, математикалық сауаттылыққа жаңа Қазақстаннан тапсыратын тест сұрақтарына арнайы сағаттар бөлінеді. Бұл да мысалы балалар үшін мүмкіндік деп ойлаймын. Бірақ оның сыртында енді өзінің білімін әрі қарай тереңдетіп дайындалам десе, әрине қосымшаға баратын балалар жоқ деп айтпаймын, бар, бар. Бірақ қазіргі мектептерде де осындай мүмкіндіктер өте көп деп қарастырылған. Негізі. Дайындық мәселесіне қатысты толықтырып өткім келеді. Жаңа Бөгенбай мырза айтып жатыр, ұлттық тестілеу орталығы шын мәнінде ондай дайындық курстарын өткізеді, ол тегін өткізіледі. Бұдан бөлек бізде Қазақстан тарихы мен дүниежүзі тарихына қатысты 100 дата ол сайтта орналастырылған. Кез келген бала оны қарап, оны таныса алады. Қазақ тілі мен әдебиеті және орыс тілі мен әдебиеті пәніне баратын балалар үшін әдебиет пәні бойынша көркем әдебиеттердің тізбесі берілген. Яғни қазіргі таңда баланың қолайлы тапсыру үшін, оның жақсы тапсыру үшін шын мәнінде жан жақты жағдай жасалған десек қателеспейміз. WhatsApp желімізге кешірім сұрайын, WhatsApp желімізге бір қатар сұрақтар келген екен, үзілістен кейін жауап берсек мүмкін болса. Біз негізі эфирімізге ғылым және жоғары білім министрлігінен мамандарды шақырған едік. Міне хабарымыздың үшінші бөлігіне дейін келеді, әне келеді, мені келеді деген маманымыз келмей қалды. Әйтпесе өзекті сұрақтарымыз өте көп еді. Өкінішке қарай жауабымызды ала алмай тұрмыз. Бұл біздің жауапты министрліктің назарына. Әрі қарай жалғастырамыз. Тікелей эфирдеміз, иә. Жалпы жоғарғы оқу орында түскен кезде ол балалармен мемлекеттік білім беру грантының негізінде түскенде жоғарғы оқу орынменен осы талапкердің арасында келісім шарт болады. Сол келісім шартқа сәйкес әр тараптың өзінің жүктелген міндеттері бар. Сол міндеттерге сәйкес әрине ол қаржы орталығы ол бойынша жұмыс жасайды. Өйткені жаңағы оқу ақшасын қайтарып алады мемлекет. Иә, ол енді әр жаңағы келісімдегі көрсетілген жаңағы нормаға сәйкес олар өз жұмыстарын жүргізеді ары қарай. Ұлт ұстазы Ахмет Байтұрсынов. Білімді боламын десең оқу керек дейді. Май боламын десең еңбек жасау керек дейді. Енді қазір біз еңбекке баулап білім алдың ба жұмыс істе. Елге қызмет ет, ата-анаңды асыра, келешекте өс, өн, ірі бол, тірі бол деп жағдай жасап отырмыз ғой. Бірақ соған негізі бүгінгі еңбекке біз жақсы үгіт насихат жүріп жатқанымыз жоқ. Екі сұрақты қатар қойғым келеді, қымбат спикерлер. Бізде мына ұлттық бірыңғай тестілеудің сауалдары қателеспесек жыл сайын бір 30% төңірегінде жаңарып тұрады. Нақты санды қолымызда жоқ, бірақ енді интернет бетіндегі ақпарат қой. Бұл құпия мәлімет, иә? Сол емес пе? Құпия болып қала берсін. Дегенмен де осы сұрақтардың сапасына келейік. Бұл сұрақтардың сапасы біздің балаларымыздың фактологиялық сипатын ғана емес, яғни сұрақты жаттап алып, соған бір жауап беру ғана емес. Балалардың терең анализ жасауына қаншалықты мұрындық бола алады. Қазір мысалға жоғарғы оқу орнының ұстаздарымен сұрасаңыз, балалар мектептен келген балалардың білімі тек қана базалық деңгейде, шаблондық базалық деңгейі төмен, шаблондық жаңағы типте жаттап алған барлығын, бірақ терең сараптау жоқ. Мысалға кейбір оқушылар білуі мүмкін, Абайдың алғашқы өлеңдер жинағы қай жылы жарық көрді, қай жылы ол дүниеге келді, қай жылы қайтты деген сияқты мәселелер жатқа білуі мүмкін. Бірақ Абайдың не айтқысы келгенін, қара сөздерінде не жазылғанын, Абайдың кім екенін нақты білмейтін адамдар көп болуы мүмкін. Егер сол бұрынғы емтиханды қайтаратын болсақ, мысалға ол емтиханнан жаңағы терең анализ жасайтын, терең талдау жасайтын адам емтиханнан өтіп кетуі мүмкін де, бірақ тесттен өте алмай қалады деген сияқты. Осыған байланысты біздегі сауалдардың балалардың нақты білімін, білім сапасын талдау, бізге талдау жетіспей жатыр ғой қазір мысалға.
Енді жалпы калька қысқанысты. Айтып өтсем, бұл жерде ең біріншіден ұлттық бірыңғай тестілеудің тапсырмасы 2017 жылдан бастап біріншіден функционалдық сауаттылыққа негізделіп келе жатыр. Біріншіден, екіншіден ағымдағы жылдан бастап бізде сәйкестендіру бойынша сұрақтар енгізілді. Алдағы уақытта бізде қазір біз жабық түрдегі тест тапсырмаларын қолданамыз, бірақ алдағы уақытта бізде 25 жылдан және одан арғы мерзімдерде бізде ашық тест тапсырмалар және мультимедиалық тест тапсырмаларын қолдану көзделіп отыр. Бұл да өз кезегінде функционалдық сауаттылықты анықтауға мүмкіндік береді. Сонымен қатар қазіргі таңда кез келген ұлттық бірыңғай тестілеу тапсырған тестіленушінің жеке кабинетінде аналитикалық талдау бар. Сол талдау арқылы бала өзінің қай пәннен қаншалықты дайындығы бар екенін көре алады. Және бұл жердегі бұл неге бұл мен талдау туралы айтып тұрмын? Бұл талдауды біз ағымдағы оқу жылынан бастап жоғарғы оқу орындарымен интеграция мәселесіне көңіл бөліп отырмыз. Яғни бейіндік пәндер бойынша біз тест тапсырмаларының санын көбейттік сәйкесінше, яғни баланың жоғарғы оқу орнына дайындығына қаншалықты теориялық дайындығы бар екенін ескеру мәселесінде. Және осы тақырыптық аналитиканың негізінде жоғарғы оқу орындары баланың бірінші курсқа келгенде оның индивидуальный учебный план дейміз ғой, жеке оқу бағдарламасын әзірлеген кезде оның қаншалықты дайындығы бар екендігін ескеру мәселесі қолға алынды. Бұл өз кезегінде жоғарғы оқу орындарында оның оқыған кездегі нақты білім траекториясы болатындығын, нақты неге негізделетіндігін көрсетеді деп айтуға болады. Енді 10 жыл алдын тест тапсырып көрдім, мен ұбытын тапсырып көрдім. Қазіргі ұбыт сұрақтарын көріп жүрміз, қарап жүрміз, ұбытыдан алшақ кеткен жоқпыз 10 жылдың ішінде. Жыл сайын ұбытыдағы сұрақтардың, жәнедегі фактология дейді ғой, фактология немесе түсініксіз сұрақтардың жойылып, функционалдық маңыздылығын сұрақтың түсінуге бағытталған сұрақтар жылдан жылға көбейіп келе жатыр деп айтуға болады. Оны жоққа шығаруға мүлдем болмайды. Алдыңғы замандардан қалған өте бір қызық-қызық калька историялар бар. Шыңғыс ханның атын қанша тісі болды, тісінде қанша тісі болды атында деген сияқты сондай сұрақтардан қалып кеткен жалпы жара деп айтуға болады. Қазіргі уақыттағы жалпы сондай әзіл болды ғой. Сол әзілден қалған дүние деп айтуға болады. Қазіргі уақыттағы сұрақтардың дистракторлары бар, тарих пәніне қатысты сұрақтар сынамаған адам қалған жоқ. Қазір түзеліп келе жатыр дейсіз ғой, қысқасы. Енді бір мәселені атап өтейін, Ерғанат мырза. Бізге берілген уақыт өкінішке қарай аяқталған екен. Қымбат спикерлер, көрдіңіздер ғой, бір сағат көзді ашып жұмғанша өте шықты. Біз жоғарғы білім министрлігінен тағы да қажетті маманды күткен едік, келмегенін айта кеткіміз келеді. Ашық мемлекет болғаннан кейін осындай ашық сұрақтарымызға жауап алуды күткен едік. Қалай дегенмен де бүгін оқуға түскен азаматтар 4 жылдан кейін тек қана біз айтып отырған табақтай дипломмен емес, халыққа қажетті маман болып шықса екен деген тілекпен эфирімізді аяқтағымыз келеді. Эфир тізгінін ұстаған Ерғанат Көпжасар. Көп жасайық, сау болыңыздар.